Elordalık mektep okuşısı Dilara Narenbayeva kazak pen orıs tilinden bölek tağı bir neşe tilde erkin söyleyip. Anasının айтуынша жас полиглоттың тілі 1,5 жасында шығып, алғаш айтқан сөзі апа мен ана болыпты. Кішкентайынан зерек болып өскен оның тіл үйренуге деген қызығушылығы бала күнінде ақ байқалған. Ол 4 жаста болғанда ата-анасы жұмыс бабымен шетел асып, біраз жыл Түркияда тұрыпты. Сондықтан Диляраның алғаш меңгергені түрік тілі екен. Тілге деген қызығушылығы 4,5-5 жасынан бастап, біз сол кезде Түркияда жасаған болатынбыз. Сол кезде менен бұрын үйренген болатын. Мектепке барды, кішкентай балдардың арасында оқып жатып, менен бұрын тез үйренді. Кішкентайынан бастап өзі сондай қызық көреді. Ағылшын тілін сол ғаламтордан көп қарап, оқып, сол себеппен әр мектепке барады ғой, соның да пайдасы бар. Мектеп, ғаламтор сол екеуінің себебімен балам үйреніп жатыр. Қазақ, орыс, ағылшын, түрік және әзірбайжан тілдерін еркін меңгерген 10 жастағы қыз оқуда озат, білімге құштар болып өсіп келеді. Ол қазір тағы бір шет тіліне қызығып жүр екен. Себебі әлем елдерін саяхаттау үшін полиглот болу аса маңызды дейді. Адамға көп тіл білу үшін, мысалы, сен түрікше тілін меңгергің келеді. Сен түрікше ән тыңдау керексің. Сен түрікше бір зат оқу керексің. Менің арманым көп тіл білу. Көп тіл білген, мысалы, сен көп тіл білсең, бүкіл дүниені аралап шыға аласың. Мысалы, Әзербайжан тілін білсең, Әзербайжанға бара аласың. Полиглоттың сөзінше тіл үйрену қиын емес, теориялық білімді тәжірибе жүзінде толықтырып отырсаң болғаны. Мәселен, Диляра Нарембаева өзі меңгерген тілдердің мәдениетімен бірге асханасында жақсы көреді. Тіпті мейрамханада жұмыс істейтін аспаздармен де тез тіл табысып кетеді. What is salad? Well, this is salad we call Brazilian salad. It's a very tasty salad. Do you want to try? So I'll go and make the salad for you. Okay? Okay. Мен үшін Диляра қатарластарына зор үлгі-өнеге көрсетіп жүр. Себебі қазір заман дамыған, гаджеттер мен әлеуметтік желілердің уақыты. Монитор алдында жүйесіз ойынға ілеспей, ғаламтор арқылы өзге тілдерде видео, аудио сабақтарды іздеп өз бетінше үйренуі мақтауға тұрарлық. Айтуынша ағылшын тіліне деген сүйіспеншілігі мектеп кезінен басталыпты. Менің берер бағам өте жақсы, алған бетінен қайтпаса деймін. Бізде нелер саяғымсыз? Арнайы курстарға жазылмай, өз бетінше ілімізденген жас білімпаз тілдердегі ұқсастық оны дамуға жетелейтінін айтады. Өйткені тілдер арасынан байланыс тапқан кезде оны үйренуде белгілі бір логика қалыптасады. Сондықтан кейіпкеріміз үшін түрікше және әзірбайжанша сөйлеу аса қиынға соқпаған екен. Қызымыз жерсектен жоқ. Диляремен таныс болғаныма біраз жыл болды. Жақын маңда тұрғандықтан жиі келіп тұрады. Үнемі оның сүйікті тамағын дайындап қоямын. Өте кішіпейіл, тіл табысқыш қыз. Олым халышпен бірге ойнап, көңілін аулайды. Балаларды өте жақсы көреді. Тіл үйренуге деген махаббаты тіпті ерекше. Одан күтер үміт зор. Талантты баланы дүниеге әкелген Жәмиля Нарембаева ұрпақ тәрбиесінде бірнеше қағидаға аса мән беру керек деп есептейді. Мәселен, қаталда болу керек орнымен. Бірақ еркелететін уақытында еркелетіп те қою керек. Өйткені бала кішкене бос ұстасаң, сабағын дұрыстап оқымайды. Еркелететін уақытында да болады. Мысалы, демалысқа шығасың, қыдыруға шығасың, сол кезде еркелетіп қалаған нәрсесін сатып алып бересің. Бір аналар болады ғой, балаға жоқ сен мынаны оқисың, жоқ сен мынаны оқисың деп. Бала өзі шешім қабылдау керек. Ана тек қана қасында қарап көмекші болу керек баласына болды. Кез келген адам тіл меңгеруге күніне 30 минут жұмсайтын болса, белгілі бір уақыт ішінде нәтижеге жетеді. Ең бастысы жүйелі оқу керек. Бұл біздің кейіпкеріміз жас полиглот Диляра Нарембаеваның пікірі. Оның сөзінше құлаққаптың көмегімен күнделікті жұмыс немесе сабаққа бара жатқанда, үй шаруасымен айналыссаңыз да меңгергіңіз келген тілде ән, подкаст, қызықты жаңалық тыңдаған жөн. Сонда нәтиже көп күттірмей байқалатын көрінеді.